Маламен топа Геннадий Головкиннің жекпе-жегіне қатыспақшы. Қорықпаңыздар, жігіттердің микрофонда былғары қолғапқа ауыстыратын ойлары жоқ. Олар бұл намысты доданы тамашалап қайтпақ. Сүйгенім бол, сүйгенім бол, сүйгенім бол, маған жоқ сенсіз басқа жол. Сүйгенім бол, сүйгенім бол, бірге өтсем өзіңменен арманым. Жаз мезгілінде әншілер шетелге барып жатса, меломен тобы өз елімізде демалғанды жөн санайды. Өнерлі жігіттердің айтуынша, Қазақстанның табиғаты өзге елдерден кем емес. Әншілер көбіне Көкшетау мен Алакөлге барып, таң қаларлық оқиға куә болғанын да жасырмады. Алакөлдің суы тамаша. Ол енді расымен де кезінде космонавтар түскен кезде міндетті түрде Алакөлге барып, өзінің радиациясын таратады екен. Бұлдың бәрін өткен ол былай айтқанда адамға өте пайдалы. Оны адам түскен кезде байқайды. Оның қаншалықты пайдалы екенін, бір жоң денеңде бір жара болатын болса, басқа нәрсе болатын болса, ол міндетті түрде жазып жібереді. Бірақ күннің ішінде, мен айталар едім, 4-5 сағаттың ішінде жазып жібере салады. Өзің көзіңмен көресің жазылып жатқан. Сондықтан да сондай үлкен жерлерді демалыс орнына айналдырып, үлкен әлемдік айтып тұрмын ба, әлемдік шетелден келіп біздің Қазақстанымызға келіп, ол Қазақстанда осындай Алакөл деген жер бар. Болмаса Балқаш елінде жерлер бар, жақсы жерлер өте көп. Соның бәрін іске асырса, мен ойлаймын үлкен жұмыс істеп. Аллаға шүкір, Қазақстанымыз енді дамып келатыр. Жақсы келатыр, жақсы дамып келе жатыр. Басқа әншілер жанұясын жасырып әлек болып жатса, меломендік Қайрат жанұясымен демалғанды жақсы көретінін айтып қалды. Бар бақытым жанұям. Олар қасында болса, демалғандай болам. Егер оларсыз демалсам, демалысым демалыс болмайды, дейді әнші. Жанұяңмен демалсаң, ең жақсы жақындарың жанында сыр шертісерсің, әңгімелесесің, көп нәрсені. Расымен де үйде жүргенден кейін жұмыстарымен қарбалас бәрі дұрыс әңгіме қылмайсың. Ал демалғанда сыртқа шыққан кезде мен үшін күш қуат беретін алдымен өзім жанұям. Сол жанұяммен шығып бір демалсам ба деген ой бар. Ал Ролан болса әлем чемпионы Геннадий Головкиннің жекпе-жегін тамашалап келуді жоспарлап отыр екен. Жігіттерді білмеймін енді. Өзім жоспарымда Геннадий Головкиннің бойына барып қайтсам деген бір жоспарым тұр. Сәті түсе барамыз. Меломендіктер қазір кезде хит әндер болмаса, жұмыс жасаудың, оған ақша бөлудің қажеті жоқ деп есептейді. Енді мысалы, ән былай шетқанда халыққа ол өтпейтін болса, халыққа кірмейтін болса, оған шетелге барып тұрып, басқа жаққа барып тұрып, оның үстіне қаншама долларлы ақша құйып тұрып, бейне ойын түрсең де, оның өтуі қиын. Өйткені әнді ел тыңдай алмаса, ол оған не жазсаң да оны өткізу қиын болай шыққанда. Тек қана ол әнге жұмыс жасаған болып есептеледі. Негізі өнер адам үшін сен әнге емес, ән саған жұмыс жасау керек та.